саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі. Нөмірі 7-ші дәріс тақырыбы. Физиканы оқыту үрдісіндегі физикалық эксперимент. Сабақтың жоспарына тоқталып өтейік. Физиканы оқыту үрдісіндегі физикалық эксперименттің маңызы мен мақсаты, оның түрлері. Екінші, демонстрациялық экспериментке қойылатын талаптар. Үшінші сұрағымыз – зертханалық жұмыстар және оларды ұйымдастырып өткізудің әдістемесі. Төртінші – физикалық практикумның мақсаты және оны ұйымдастырып өткізудің әдістемесі. Бесінші сұрағымыз – сыныптан тыс эксперименттің маңызы. Физика – эксперименттік ғылым. Сондықтан физикадан өткізілетін оқу эксперименті оқушылардың физика бойынша алатын білімдерінің көзі және физикалық құбылыстарды зерттеудің әдісі физика сабақтарындағы басты көрнекілік болып табылады. Физиканы оқытудағы эксперименттің маңызы орта мектепте физиканы оқытуда эксперименттік әдіс негізгі оқыту әдістерінің бірі болып табылады. Оның мәні физика ғылымында қалай зор болса, физиканы оқытуда зор. Физикалық оқу эксперименті арнаулы құралдардың жәрдемімен физикалық процестерді демонстрациялап көрсету және оқушылардың өздерінің істеп зерттеп бақылауын айтады. Ол физиканы оқытудағы ең негізгі көрнекі құрал болып саналады. Себебі оны пайдаланудың нәтижесінде физикалық ұғымдар, яғни үдеу, өріс, жарық дисперсиясы тағы басқа қалыптастырылады. Құбылыстар арасындағы өзара байланыстар, бұл жерде күш пен масса, тоқ күші мен кедергі, жылудың механикалық эквиваленті, тағы басқа тағайындалады. Физикалық заңдар, Ньютон, Ом заңдары тексеріледі. Физикалық оқу экспериментінің оқушыларды ұқыптылыққа, төзімділікке, қиыншылықты жеңе білуге, ізденушілікке, бақылай білу, ептілігін дамытуға, политехникалық дағдыларын қалыптастыруға, күшті әсер ететіндей тәрбиелік маңызы да зор. Физикалық эксперимент келесі түрде қолданылады. Оқытушы өткізетін демонстрациялық эксперимент, физика курсының алдыңғы бөлімін немесе толық мектеп курсының соңында оқушылардың орындайтын, яғни физикалық практикум жұмыстары, эксперименттік есептер, бағдарламалық мәтінді оқып үйрену процесінде оқушылар орындайтын фронталь зертханалық жұмыстар, сыныптан тыс физикалық тәжірибелер, оған үйірмелер, конференциялар және эксперименталды үй жұмыстары жатады. Ұйымдастыру формасына қарай физикадағы оқу экспериментінің жүйесі мынадай 6 түрден құралады. Бірінші ол демонстрациялық эксперимент, лабораториялық эксперимент, физикалық практикум, сыныптан және мектептен тыс жүргізілетін эксперимент, эксперименттік есепте шығару, қолдан физикалық приборлар мен көрнекі құралдар жасау. Мектепте физикалық экспериментті тиісті дәрежеде өткізудің ең басты шарты физика кабинетін жабдықтау және оның жұмысын жоспарлы түрде дұрыс жолға қоя білу. Бұл физика мұғалімнің ынта жігеріне және іскерлік қабілетіне бірден бір байланысты жұмыс. Демонстрациялық эксперимент немесе тәжірибелер сабақ үстінде көрсетіледі. Сондықтан ол сабақтың бір бөлігі болып есептелінеді. Және оқытудың басқа тәсілдерімен бұл жерде әңгімелесу, дәріс, проблемалық баяндау бірігіп қолданылады. Демек, демонстрациялық тәжірибелер көрсетпейінше физика сабақтарын сапалы өткізуге болмайды. Сабақ үстінде физикалық тәжірибелерді көбінесе мұғалім көрсетеді,
кейде оларды оқушылардың өздеріне де жасатуға болады. Физикалық эксперимент оқытушының ең нәтижелі әсерлі әдістерінің бірі. Демонстрациялық тәжірибелер көрсетілгенде физика сабағы қызықты өтеді. Мектептегі физикалық эксперименттің бәрін алғанда демонстрациялық эксперимент негізгі орын алады. Демонстрациялық әдістің өзгешелігі оның көрнекілігінде, нанымдылығында, педагогикалық тиімділігінде. Тәжірибенің тиімді көрсеткішін анықтауда демонстрациялық тәжірибені іске асырудағы белгілер мен әдістерін түсіндіреді, яғни сыныптың барлық жерінде тәжірибенің көрінуі үшін ойластырылып көрсетілген негізгі жағдайды жасау, тәжірибенің нәтижесі белгілі нұсқауларды орындалуымен жүргізіледі. Яғни бұл жерде мазмұндылық, нақтылық, көрінушілік, көрнекілік, дәйектілік, жаңартылушылық, қысқа мерзімділік, сенімділік, эстетикалық, эмоционалдық, техникалық қауіпсіздігін сақтау болып, осындай жүйемен жүру қажет. Демонстрациялық экспериментке қойылатын талаптарға тоқталайық. Бұл жерде физикалық демонстрациялық эксперименттің әдістемелік құндылығы мұғаліммен мынандай шарттарды орындауды талап етеді. Тәжірибе өтіліп жатқан оқу материалымен тікелей органикалық байланыста көрсетілуі керек. Демонстрациялық эксперименттің айқын мақсаты болуы тиіс. Сабақта көрсетілетін физикалық тәжірибе көп уақытталмауы керек, және барлық құралдарды бірден көрсетудің қажеті жоқ. Физикалық тәжірибелер негізінен физикалық заңдылықтардың сандық мағынасын дәлелдеуге тиісті. Демонстрациялық эксперименттің эмпирикалық түрде болғаны жөн. Мұндай жағдайда тәжірибенің негізінде оқушылар өздері жаңалық ашады, немесе тиісті қорытындыға келеді. Тәжірибенің бірнеше нұсқауларынан жаңа сабақты түсіндіруде олардың ең көрнекісі, әсері күштісі көрсетілуі керек. Тәжірибені көрсеткенде демонстрациялық үстелде тек қоректі құралдар ғана қойылуы тиіс. Көрсетілген тәжірибеге қатысты сурет пен сұлбаларды дер кезінде тақтаға сызу қажет. Ең дұрысы суретті динамикалық түрде салу. Физикалық экспериментті нәтижелі көрсетуде физика мұғалімінің әдістемелік шеберлігі өте қажет. Зертханалық жұмыстар және оларды ұйымдастырып өткізудің әдістемесіне тоқталатын болса, зертханалық жұмысты орындағанда физикалық құбылыстарды оқушылардың өздері бақылайды, тексеріп көреді, табиғат заңдылықтарын зерттейді, қолдан қайта жасайды, сандық және сапалық қасиеттерін байқап өлшейді, өз бетінше қорытынды жасауға үйренеді. Физикалық процестерді біліп тануға және өмірде қолдануға мүмкіндік болатындығына сенімі артады. Зертханалық эксперимент оқытудың ең әсерлі және нәтижелі әдістеріне жатады. Оны физика ғылымындағы эксперименттік зерттеу тәсілдерінің бейнесі және тікелей көшірмесі деп түсіну керек. Сондықтан ол мектеп физика пәніне ғылыми зерттеу сипат береді. Мектепте физиканы оқытудың мақсаттарын орындайтындай зертханалық эксперименттің мынандай әдістемелік ерекшеліктерінің маңызы бар. Соларға тоқталып өтейік. Біріншіден, демонстрациялық тәжірибені көрсеткенде оқушылар тек қана пассивті түрде бақылаушы рөл атқаратын болса, зертханалық экспериментке олардың өздері белсене қатысады. Физикалық құбылыстарды өздері қолмен істеп көріп, өлшеулер жүргізеді. Физикалық шамалар мен тұрақтыларды тағайындайды. Екіншіден, зертханалық жұмыстарды орындағанда оқушылар физикалық приборлармен, аппаратуралармен жұмыс істеуге үйреніп, политехникалық біліктері мен дағдыларын дамытады.
практикалық маңызын түсініп, олардың табиғат құрылыстарын біліп тануға қажетті құрал екендігіне көз жеткізеді. Үшіншіден, зертханалық эксперимент жасау үстінде оқушылар бізді қоршаған табиғат құбылыстары туралы өзінше қорытынды жасауға үйренеді. Физика заңдарының практикалық маңызын түсінеді. Физика ғылымының техникамен және өмірмен байланысты оған сенетін болады. Бұл физиканы оқытудағы формализмді жоюға жәрдемдеседі. Төртіншіден, зертханалық сабақтарда оқушылар ғылыми зерттеу жұмыстарды жүргізуге дағдыланады. Физика ғылымының танымдық күшіне сеніп, оқуға деген олардың ынта жігері артады. Зертханалық экспериментке оқушыларды қатыстырылу бойынша, яғни біріншіден, оқушылардың барлық түгел міндетті түрде орындайтын сыныпты зертханалық жұмыстар болу керек. Сыныптан тыс уақытта физика кабинетінде үйде физикаға қызығушы оқушылардың ғана істейтін зертханалық жұмыстары бөлінеді. Екіншіден, өткізілетін орын мен уақыты бойынша зертханалық жұмыс төртке бөлінеді. Бірінші, толық бір сабақ бойы сабақта өткізілетін. Екінші, қысқа уақыт, ол 5-10 минутқа созылатын мерзімде болады. Үшінші, физикалық практикум деп аталатын ұзақ уақыт, яғни 2 сабақ бойы жүргізілетін. Төртінші, ол сыныптан тыс уақытта өткізілетін эксперимент. Үшіншіден, зертханалық эксперимент мазмұны бойынша сандық және сапалық жұмыстар болып бөлінеді. Төртінші, өткізілу тәсілдері бойынша зертханалық эксперимент фронталь, әртүрлі жұмыстар жүйесі физикалық практикум болып бөлінеді. Бесіншіден, зертханалық эксперимент қойылу мақсаты бойынша зерттеушілік, эвристикалық, иллюстративтік болып та бөлінеді. Фронталь зертханалық жұмыстар қысқа уақытта немесе бір сағаттық болады. Ол сабақта, яғни барлық оқушылар бір мезгілде бәрі бірдей жұмысты орындайды. Фронталь зертханалық жұмыстардың бір қатар ұйымдастыру әдістемелік артықшылықтары бар. Олар біріншіден, өтілетін тақырыппен тығыз байланысты болады. Екіншіден, барлық оқушының бірдей жұмысты орындауы, оны өткізумен тексеру мұғалім үшін жеңілдейді. Мұғалім бұл жұмыстың мынадай өзіндік қиыншылықтарын да аңғару керек. Яғни бірінші, сыныптағы барлық оқушыларды бірдей құралдармен қамтамасыз етудің мүмкіндігі бола бермейді. Екіншіден, бір жұмысты 3-4 оқушы бірігіп топ болып істегендіктен, олардың біреуі ғана өлшеумен айналысып, қалғандар тек бақылауға мәжбүр болады. Үшіншіден, жұмыстың құралдардың тегіс бәріне бір мезгілде таратып, жинап алу мұғалімге оңайлыққа соқпайды. Бағдарламада көрсетілген зертханалық жұмыстар мен физикалық практикумдар негізінен мектеп физика курсының мынандай басты мәселелерін эксперименттік негізде түсіндіруді көздейді. Яғни, бірінші, физикалық құбылыстарды бақылау және зерттеу. Екінші, өлшеуіш приборлармен және физикалық шамаларды өлшеу әдістерімен танысу. Үшінші, физикалық шамалардың арасындағы сандық байланыстарды тағайындау. Төртінші, физикалық тұрақтыларды анықтау және олардың сан мәндерін табу тәсілдерімен таныстыру. Бесінші, техникалық құралдармен және қондырғылармен таныстыру. Зертханалық жұмысты орындау әдістемесі мынандай жүйеде өткізілуі тиіс. Мұғалімнің кіріспе түсінігі 3-5 минут, оқушылардың жұмысты істеуі 25-30 минут, алынған нәтижелерді өңдеу 7-10 минут, қорытындылау 3-5 минут. Фронталь зертханалық жұмыстарды ұйымдастыру кезеңдері әзірлік, орындау, қорытындылау. Мына жерде мұғалімнің іс-әрекеті көрсетілген, мына жерде оқушының іс-әрекеті көрсетілген. Физикалық практикумның мақсаты және оны ұйымдастырып өткізудің әдістемесіне тоқталатын болсақ, физикалық практикум әртүрлі жұмыстар жүйесі қойылып, оқушылар аяғында 2 сағат сабақ ретінде қойылады. Физикалық практикум қолданылатын құралдарға байланысты және дидактикалық мақсатына қарай күрделі болып келеді. Физикалық практикум 1957 жылы енгізілді. Физикалық практикум әртүрлі тақырып бойынша алынған білімдерін тереңдету, кеңейту және қорытындылау мақсатында өткізіледі. Сонымен қатар, күрделі қондырғылармен жұмыс істеу арқылы оқушыларда эксперименталды іскерліктерді дамытуға жетілдіруге болады.
Физикалық практикум негізінен 9 бен 11 сынып бағдарламасын қамтиды. Шамамен әр сыныпта физикалық практикумға 10 сағаттан беріледі. Так, физикалық практикумда ұйымдастырып өткізу физикалық зертханалық жұмыстар сияқты 3 кезеңнен тұрады. Бұл да әзірлік, орындау, қорытындылау. Мұғалімнің іс-әрекеті және оқушының іс-әрекеті көрсетілген. Оны өздеріңіз мына жерден қарап алыңыздар. Сыныптан тыс эксперименттің маңызы. Сыныптан тыс эксперименттің білімдік және тәрбиелік маңызы күшті. Яғни оқушылардың физика мен техникаға қызығушылығын арттырады. Оларды өз бетінше тәжірибелер, бақылаулар, өлшеулер жүргізуге баулиды. Физикалық теория мен практиканың байланысын терең түсінеді. Айналамыздағы физикалық құрылыстардың мән маңызын ұғады. Физика және техника туралы әдебиеттерді оқуға әуестенеді. Ол жайындағы кәсіби мамандардың ерекшеліктерімен танысады. Мұның бәрі оқушылардың физикалық білімдер мен іскерліктерін қарқынды дамытуға күшті ықпал жасайды. Физиканы тереңдетіп және кеңейтіп оқуға ұмтылдырады. Физика сабағының көрнектілігін күшейтіп, молайтады. Сыныптан тыс уақытта физикалық тәжірибелерді бақылауды өлшеуді нәтижелі өткізу мұғалімнің мынандай әдістемелік ұйымдастыру жұмыстарды күні бұрын жасай білу шеберлігіне байланысты. Яғни оқу материалына сәйкес қосымша әдебиеттерді таңдап алып, онымен оқушыларды таныстыру. Олар орындайтын тәжірибелер мен бақылауларды жоспарлау. Жұмыстарды орындау тапсырмалар дайындау, оларды дайындайтын орынды және қажетті приборларды анықтау. Енді бізде мына жерде сыныптан тыс эксперименттің орындалу нәтижелерін мұғалімнің сабақта сұрап, талдап, қорытындылап, толықтырып тұру қажет. Мысалы, оқушылардың үйде жүретін бақылаулары мен өлшеулері мынадай тапсырма бойынша орындалуы керек. Тұрмыста және техникада инерция құбылысының ескерілуін бақылау 7-9 класс. Үйден мектепке дейінгі жүрген жүрісінің орташа жылдамдығын қадамдап анықтау оның графигін сызу 7-9 класс. Үйден шеректің, бидонның, кесенің сыйымдылығы мен мензурканың жәрдемімен өлшеп анықтау 7 класс. Үйдегі электр есептегіш арқылы бір күнде және бір аптада жұмсалатын энергияның құнын есептеу 8 сынып. Үйде және табиғатта бақылайтын жарықтың дисперсиясы, интерференциясы, дифракция құбылыстарын бақылау, оларды түсіндіру 11 сынып. Адамның жерге түсіретін қысым күшін және қысымын өлшеп анықтау, яғни бұл 7 сынып. Бүгінгі дәріс бойынша білімді пысықтау мен бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Физиканы оқыту үрдісіндегі физикалық эксперименттің рөлі қандай? Ұйымдастыру формасына қарай физикалық эксперименті қалай жіктелінеді? Демонстрациялық экспериментке қойылатын талаптар қандай? Зертханалық жұмыстарды ұйымдастырып өткізудің әдістемесі қандай? Физикалық практикумның ерекшелігі қандай? Сыныптан тыс эксперименттің маңызы қандай? Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.